Саламатсыздар, хабар 24 арнасында ауарай болжамы. Алдығы тәуліктегі медиа құбылыстар мен Асем Омар таныстырам. Жаңа жыл таяп келеді, бұл уақытта кейбір адамдар ескі жыршаны не істеу керектігін ойластыра бастайды. Оны қоқысқа лақтыру керек пе, болмаса табиғатқа пайда келтіріп, екінші өмір сыйлауға жетпе. Бұл жөнде толығырақ хабарымыздың соңында әңгімелейтін боламын. Алдымен 22 желтоқсандағы еліміздегі синоптикалық жағдайға тоқталып өтейін. Жұмада Қазақстан солтүстігінде антициклон күшейе бастайды. Соның әсерінен жауын-шашын басылып, ауа температурасының тәуліктік айырмашылығы артады. Көкшетауда қар жаумайды, суық екпінді жел соғады, күндіз -11. Қостанайда күн райы өзгеріссіз, түс кезінде 13 градус нөлден төмен. Петропавлда көшпелі бұлт шығады, жауын шашынсыз -12. Ел батысында Каспий циклондық депрессиясының салдарынан барометр көрсеткіштері төмендей бастайды. Өңір аспанын бұлт қаптап, жауын шашын түсуі мүмкін. Тек аймақтың шығыс аудандарында ғана атмосфералық қысым жоғарылайды. Ақтөбедегі жылымық ұзаққа созылған жоқ, жұмада қайтадан -9 градусқа дейін суытады. Оралда қар жауады, 8 градус нөлден төмен. Атырауда кешке қарай ағылпа түседі, күндіз -1-3 градус шамасында. Ақтауда қыстың ешбір белгісі байқалмайды, мұнда күндіз жаңбыр жауады, +5. Республика оңтүстігінде фронталдық жүйенің салдарынан аспанда бұлт қоюланады. Өңірдің оңтүстік аудандарында аздаған жауын шашын түсуі мүмкін. Ал температуралық режим климаттық межеден 2-4 градусқа жоғары. Қызылордада сынап бағанының көрсеткіштері көтеріледі, күндіз бар болғаны -3. Шымкентте жылдың бұл мезгіліне сай емес маусымдық ауытқушылық байқалады, мұнда 12 градус жылы. Таразда аспан түнеріп, артынан күн жадырайды, жауын шашынды, күндіз +3. Тек Талдықорғанда ғана орташа тәуліктік көрсеткіштер қысқы сценарий аясынан шықпайды. Шаһарда түнде 17 градусқа дейін аяз, күн ашық ары құрғақ, 4 градус нөлден төмен. Мемлекет шығысындағы күн райы антициклонға тәуелді болмақ. Сол себепті жауын шашын түспейді, аспандағы бұлт сейіліп, жел бәсеңдейді, ал ауа температурасы қалыпты деңгейге жуықтайды. Өскеменде жауған қардың мөлшері маусымдық нормадан аз болады, күндіз 14 градус аяз. Семейде күн ашық ары құрғақ, -13. Павлодардағы жағдай да осыған ұқсас. Орталық Қазақстан барикалық жүйенің ықпалында болады. Өңірдегі ауа райы тұрақты, ал ауа температурасы климаттық нормадан біршама төмендеу. Жезқазғанда аязды күндер қалыпты жағдайға айналды, күндіз -13. Қарағандыда тағы да қар лақтыр бойнағы мүмкіндік болмайды. Жұмада шаһарда тағы да ағылпа түспейді, күн желді. Түнде 19 градус нөлден төмен, күндіз -10. Ал Алматыда қар тапшылығы байқалмайды, күндіз 1 градус жылы қар жауады, түнгі уақытта -5. Атмосфералық қысым төмендеп 695 мм тең болады. Еліміздің бас қаласына келетін болсақ, мұнда түнде 18 градус нөлден төмен, тал түсте -10. Оңтүстік батыстан соққан желдің ұйытқуы секундына 7 метрге дейін жетеді. Геомагниттік алаң тұрақсыз, жалпы алғанда күн райы күнтізбелік нормаға сәйкес келеді. Сонымен жаңа жылдық шыршаны мерекеден кейін өзге мақсатта пайдалану қалыпты жағдайға айналып келеді. Мәселен, Мәскеуде шырша қабылдау бекеті ашылады. Бұл жерде қабылданған ағаштар зауытқа жөнелтіледі. Қалдықты кәдеге жарату кәсіпорындарында бұлардан жаңқа жасап, ол топырақтың негізіне айналады. Аталған бекеттерге шыршаны өткізу тегін. Бір ғана шарты бар, шыршада жылтырақтар мен түрлі сәндік ойыншықтар болмауы тиіс. Сіздермен бірге болған хабар 24 арнасының метеорологиялық қызметі. Күн райы шырайлы болсын.